Ассалаумағалейкум бауырлар, біліп жүремінге жазылыңыздар, біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында, қызыл болып тұрады, сіздерде осылай болып тұру керек, яғни подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы үш нүктеге басамыз, качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмда естіп жатамыз, менікім влом жасады, не істеймін, әсіресе ол 10 мың, 20 мың, тіпті 100 мың, 200 мың подписчигі бар адамдар қорқады. Оның алдын алу үшін настройка кіреміз, осы жерге басамыз, немесе ықтырып жүреміз. Астында настройка деген кіреміз, безопасность деген бар, безопасностьқа басамыз. Двухфакторная аутентификация дегенге басамыз. Міне, мысал ретінде жалпы толығырақ айтылып тұр, SMS-пен немесе приложение арқылы болады деп. Начать басамыз. Көбіне SMS дегенді таңдаңыз, телефон алдағы уақыттарда басқа біреу, мысалы сіз Алматыдасыз, ал взлом жасайтын хакер ол мысалы басқа жерде, басқа елде болса, оған код келеді, яғни сіздің телефон номеріңізге код келеді. Біреу сіздің атынан скрейн деп жатыр, осы кодты жазыңыз дейді. Ол хакер ол кодты білмейді, тек қана сіз білесіз. Ал егер сізде болса, сізге өте ыңғайлы болады. Ол телефон номер сізде болу керек, тіркеген телефон номеріңіз. Мысалы, сіз телефон номеріңізбен басқа біреудің атынан кіргіңіз келеді, бірақ ол номер сізде. Телефон номеріңізді іске қосасыз, сол Инстаграмға код келеді, сол кодты жазасыз, кіресіз. Ал хакерлер бұндайларды взлом жасай алмайды. Бұған мен көп тоқталғым келмейді, бірақ бұл пин-код сияқты. Егер сіз бұны қоссаңыз, пин-код, мысалы 10-20 шақты пин-код болады, соның біреуін жаттап алсаңыз, сонымен кіруге болады. Хакер ондайларды да взломай кете алмайды. Не де болса, өзіңізге ыңғайлысын таңдаңыз. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін Инстаграмыма да жазып қойшы. Мен 2017-ден бері не бәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост мен арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін, бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.